Осыдан 20 минут бұрын шахтаның астынан тағы бір кеншінің денесі табылды. Қазір оқиға орнында Таукен құтқарушыларынан жасақталған 10 бөлімші жұмыс істеп жатыр. Оқиға орнынан әріптесім Руслан Нұрланұлы байланысқа шығып тұр. Руслан, эфирдесіз. Қайлы күн, Ақерке. Шахтасында қалған 13 кеншіні іздестіру түніменен жалғасқан болатын. Алдыменен 2 кеншінің денесі табылған еді. Енді міне жаңа тауыздардан аса тағы бір кеншінің денесі табылды. Соныменен қайтыс болғандар саны 36-ға жетті. Мамандар марқұмдардың жеке басын анықтау мүмкін болмай жатыр дейді. Себебі жарылыс дүмпу өте күшті болғандықтан кеншілердің денесіне айтарлықтай зақым келген. Қазір оқиға орнында Таукен құтқару қызметінің 10 бөлімшесі жұмыс істеуде, сондай ақ 10-нан астам техника жұмылдырылған. Біз мамандардың пікірін жазып алған едік, назарларыңызға ұсынсақ. 10 кеншілердің жағдайы белгісіз, оларды іздестіру жұмыстары жалғасуда. Газ жағдайы жұмыс жүргізіліп жатқан жерлерде тұрақты. Ашық жанып жатқан жерлер жоқ. Қиындықтар әрине бар ғой, өйткені жарылыстың қатты әсерінен өте жаңағындай қираған жаңағы шахтаның әртүрлі бөлшектері жатқан. Құтқарушылардың жұмысына кедергілері көп. Мәселен, алға жылжу үшін алдыменен метан газының мөлшерін анықтап алуы керек. Бұл жұмысты айтарлықтай баяулатады. Сондай ақ кейбір учаскелерде көміртегі оксидінің мөлшері көп екені байқалған. Және де жарылыс дүмпуінен шахтаның көптеген қондырғылары қирап, үйінділер жатыр. Мендегі ақпарат әзірге осы. Ақерке, сөз тізгіні өзіңізде. Руслан, оқиғаның мән жайына қатысты алдағы сағаттарда тағы ақпарат күтеміз.